Батырлық пен ер жігіт туралы мақал-мәтелдер. Ер қаруы – бес қару. Ер шекіспей бекіспейді. Ер тарықпай молықпайды. Ер қуаты – қаруы. Нар тәуекел ер ісі. Ер мойнында қыл арқан шірімес. Ерден ердің қаупі бар. Ер намысының құлы. Ер сыйлаған есікке отырмас. Ақыл ердің қорғаны. Сойылды соға білмеген өзіне тигізеді. Бөріктінің намысы бар. Ерлік білекте емес, жүректе. Айлалы батыр алдырмас. Бөрі азығы мен ер азығы жолында. Оқ жетпес жерге қылыш суырма. Ер қанаты ат. Күш атасын танымас. Ердің сыншысы ел. Ер кезегі үшке дейін. Ердің сыншысы ел. Ер сүрінбей ел танымас, ат сүрінбей жер танымас. Малы жоқ деп ерден түңілме, егіні жоқ деп жерден түңілме. Ер жігіт не көрмейді, ер көңілі не бермейді. Ел үмітін ер ақтар, ер атағын ел сақтар. Ерегессе ер өлер, екі батыр егессе, екеуінің бірі өлер. Ылдисыз өр болмайды, табыссыз ер болмайды. Ер қартайса қазаншы болады, бүркіт қартайса тышқаншы болады. Ерді намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді. Ер жігіт ел үшін туады, ел үшін өледі. Батыр туса ел ырысы, жаңбыр жауса жер ырысы. Шын орақшы орақ таңдамайды, шын батыр құрал таңдамайды. Балуанға оң терісі бірдей. Әлі келген алып та жығады, шалып та жығады. Болат қайнауда шынығады, батыр майданда шынығады. Жүк ауырын нар көтереді, ел ауырын ер көтереді. Қашпақ қумақ ерге сын, көшпек қонбақ жерге сын. Шын ер жеңсе тасымас, жеңілсе жасымас. Шын батыр сын үстінде танылар. Ат басына күн туса, ауыздығымен су ішер, ер басына күн туса, етігімен су кешер. Үйдегі шешен дауға жоқ, үйдегі батыр жауға жоқ. Ел күйінгенде күйінген батыр, ел сүйінгенде сүйінген батыр, ерегесте мыңға татыр. Ер жігіттің екі сөйлегені өлгені, еменнің иілгені сынғаны. Батыр мақтанса жауға шапқанын айтар, қу мақтанса алдап қаққанын айтар. Ер кезегі үшке дейін. Үйіңе келгенге үйдей өкпеңді айтпа. Есебін тапқан жігітке ердің құны сөз емес. Өзі істеген өкінбес, жаудан қорқып бекінбес. Ер даусыз болмайды, жер жаусыз болмайды. Батыр елдің сәулеті, бұлақ құрақ көлдің сәулеті. Ат ерінді келеді, ер мұрынды келеді. Болат бүгілмейді, шорт сынады. Ердің асылы күшінен білінеді, қатынның асылы ісінен білінеді. Тымырсық болса ер оңбас, тоңға жатқан мал оңбас. Ерді қорласаң састырар, асты қорласаң құстырар. Жігіт жолдасынан белгілі, сарбаз қол басында белгілі. Ер жігіт бір күнде бір кісілік, бір күнде мың кісілік. Талапты ерге нұр жауар. Шешінген судан тайынбас. Ердің атын не аты шығарар, не қатыны шығарар. Түпкі айылдың батқанын иесі емес ат білер, Ер жігіттің қадірін ағайын емес, жат білер. Пышақ болмас жетесіз, ешкі болмас текесіз. Өзі балған жігіттің тегін сұрап нетесіз? Қасында қарасы көп болса, нөкер емей немене? Шөлдегенде ішкен су шекер емей немене? Ат жалынан тапқан мал бекер емей немене? 90-ымыз жиналып, тоқты жыққан батырмыз. 80-іміз жиналып, серке жыққан батырмыз. Ер басына күн туса, ерлігі сыналар басынан. Би басына күн туса, билігі сыналар басынан.